Жергілікті кәсіпорындарға менеджмент жүйесін енгізу қажет. Бұл мәселеге қатысты бүгін техникалық реттеу және метрология комитетінің облыс бойынша департаменті өңірлік семинар ұйымдастырды. Жиын барысында азық-түлік және еңбек қауіпсіздігін халықаралық талаптарға сайлау жайы қозғалды. Тілшіміз толықтырсын. Кәсіпорындарда азық-түлік өнімдері мен экологиялық қауіпсіздік менеджменті жүйесін енгізу, техникалық реттеу және метрология комитетінің облыс бойынша департаменті ұйымдастырған семинарда осы тақырып кеңінен түсіндірілді. 80-ге жуық мекеменің өкілдеріне ISO стандарттарын алу және оның маңыздылығы туралы ақпарат берілді. На сегодняшний день также будет предусмотрено ISO өндірісте болатын тәуекелдерді реттеуге және оларды төмендетуге бағытталған. Ал менеджмент жүйесін сертификациялау өндірістік кәсіпорындарға міндетті емес. Дейтұрғанмен бизнесті барлық талаптарға сай жүргізу үшін аталған менеджмент өнім өндірушілер мен тасымалдаушылар үшін керек. Бұл түптеп алғанда ел экономикасының бәсекеге қабілеттілігін арттыруға септеседі. Айта кетейік, ISO сапа стандартының басты мақсаты халықаралық сауданы дамыту мен ынтымақтастықты кеңейту. Кез келген мекеме сапа менеджментіне орай ISO стандартын алу арқылы түрлі деңгейдегі тендерге қатысып, кәсібін кеңейте алады. Осындай семинарлардың жиі өтіп тұрғаны дұрыс деп есептеймін. Кәсіпорындарға менеджмент жүйесін енгізу қажет. Бұл үрдіс жұмысты жүйелеп, мекемедегі бірқатар мәселелерді шешуге септеседі. Сондай-ақ семинар барысында еңбек қауіпсіздігін сақтау туралы сөз қозғалды. Берік Қасен, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.